Кез келген мемлекеттің экономикалық, әлеуметтік, қоғамдық саяси жағынан дамуына ондағы салалық білікті мамандар, оның ішінде мемлекеттік қызметшілер үлкен ықпал етеді. Мемлекеттік аппаратқа әрқашанда білікті мамандар, кәсіби қабілеті мол, бәсекеге қабілетті тұлғалар қажет. Осы орайда Ақмола облысында өңірлік кадр резерві жобасы алғаш рет жасақталуда. Бұл жобаның мақсаты Ақмола облысының жергілікті атқарушы органдарындағы кадр қажеттілігін қанағаттандыру болып табылады. Іріктеуге 35 жастан аспаған, жоғары білімді, кемінде 3 жыл еңбек өтілі бар Қазақстан Республикасының азаматтары қатыса алады. Іріктеуге қатысу үшін кандидаттардың құжаттарын қабылдау ағымдағы жылдың 1-31 наурыз аралығында өңір pkrezerv.gov.kz платформасында іске асырылады. Іріктеуге қатысу үшін кандидаттар аталған платформаға өзінің жеке құжаттарын жүктеп, салалық бағытты таңдап өтінім жіберуі тиіс. Өтінімдер Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Ақмола облысы бойынша департаментімен 5 жұмыс күні ішінде қаралады. Әрі қарай кандидаттар басқа да іріктеу кезеңдерінен өтеді. Ол Қазақстан Республикасының заңнамасын білуіне тестілеу, жеке қасиеттерін бағалау бойынша тестілеу, ассесмент орталығы және құрылымдалған сұхбат сияқты кезеңдер. Аталған кезеңдерден сәтті өтіп, өңірлік кадр резервіне іріктелген тұлғалар 2 жыл ішінде Ақмола облысының жергілікті атқарушы органдарындағы сайланатын лауазымдарды қоспағанда Б корпусының мемлекеттік әкімшілік лауазымдарына конкурстан тыс Қазақстан Республикасының заңнамасымен айқындалған тәртіпте тағайындала алады. Осыған орай, аталған жобаға іріктеуге белсенді қатысуға ақмолалық жастарды шақырамыз. Бұл жоба тек қана беделді мемлекеттік лауазымға тағайындалу үшін ғана емес, сонымен қатар өзін жақсы жақтан көрсету, тиімді әрі пайдалы бастамаларды жүзеге асыру және өз өңіріміздің дамуына үлес қосу үшін керемет мүмкіндік болып табылады.